Облыс имамдары біліктілігін арттырды. Өңірдегі дін істері басқармасының ұйымдастыруымен өткен заманауи әлем семинары 2 күнге созылды. Онда қазақ дүниетанымындағы діндарлық ұғым, иманның ерекшеліктері, қазіргі исламдық ағымдар мен жамағат және әлеуметтік желілер мен SMM-ді тиімді пайдалану тақырыптары сөз болды. Жалпы енді өздеріңіз білесіздер, Ақтөбе облысындағы діни ахуалды тұрақтандыруда имамдардың рөлі орасан зор. Сол үшін де осы халықпен тікелей жұмыс жасайтын, жамағатқа бағыт-бағдар беретін, оларға рухани азық беріп бағыт-бағдар беретін осы имамдарымыздың біліктілігін арттыру мақсатында осындай 2 күндік семинар өткізіп жатырмыз. Жалпы мынау үздіксіз дін саласында атқарылған жұмыстардың нәтижесінде халық күннен күнге сауаттанып келе жатыр. Сәйкесінше біз де соған сәйкес сауатты болуымыз керек. Көп азаматтарымыз діни мәліметтерді, ақпараттарды әлеуметтік желіден, интернеттен іздейді. Сәйкесінше имамдар да әлеуметтік желіде белсенді болу керек. Әлеуметтік желіні жаңағыдай қыр-сырларын жақсы меңгеру керек. Сол үшін арнайы SM мамандар қатысып, имамдарға жаңағыдай теориялық және практикалық жұмыстар жасайтын болады.